Ақштың Ресейге салған шектеуі Қазақстанға әсер етпейді. Вашингтон бұған жол бермеу үшін арнайы шаралар қабылдауға уағдаласты. Сарапшылар болса, оған күмәнмен қарайды. Одақтас ел болғасын санкция салқыны ықпал етпей қоймайды деген пікірде. Ресейдің экономикасы құрдымға кетсе, біздікі не болады? Тәуелділіктен құтылудың жолы бар ма? Тілші материалынан білейік. Ресейге қарсы ақш санкциялары жыл санап көбеймесе азайған емес. Көрші елдің қазіргі жағдайы қиын. Мәселе сол. Саяси соғыс Қазақстанға соққы болып тимей ме? Оның алдын алу үшін ел билігі ағы басшылығын Қазақстанға шақырды. Елордада өткен жиында ақш мемлекеттік хатшысының Орталық Азия бойынша көмекшісі Дональд Лу санкция әсерін жою үшін арнайы шаралар қабылдауға келіскен. Қатысушылар санкциялардың Қазақстан экономикасына күтпеген салдары болуына жол бермеу бойынша консультацияларды жалғастыруға келісті. АҚШ экономикалық байланыстарды нығайтуға ықпал ететін Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымының 12-ші министрлер конференциясына төрағалығын құптады. Мәскеуге салынған санкциялар сырт көзге әлсіз көрінгенімен, оның бір ұшы Қазақстанға тимей қоймайды, дейді сарапшылар. Ал оны айналып өтудің бірден бір жолы ретінде Еуразиялық одақтан шығуды ұсынуда. Экономикалық одаққа дейін 14 жылға дейін де біз екі жақты келісіммен Ресеймен де Армениямен де Белоруссиямен де жақсы экономикалық қатынас ұстатты. Одан ешнәрсе ұтылмаймыз. Егер Еуразиялық экономикалық одақтан шықса, біздің экономикалық байланысымыз сол елдермен үзіліп қалады деген ойдан арылуымыз керек та. Мамандардың айтуынша, бірлескен одақ бүгінде өз жемісін беріп отырған жоқ. Оған мүше болғалы Қазақстан тек зардабын көріп келеді екен. Сондықтан Ресейдің жағдайы жақсармай, біздің ахуал оңалады деп айту қиын, дейді. Айзат Қайырлыбекқызы, Атамекен бизнес арнасы.